Marine Health барлық табыстың 60%-ын сыйақы жоспарына сәйкес серіктестерге төлейді. Компанияда қаржылық әл-ауқатты арттыруға негізделген 7 түрлі бонус пен сыйақы түрі бар. Алдымен PV, яғни балл көрсеткіші, және BV, яғни ұлттық валютадағы бизнес көлемі деген терминдермен танысып алайық. Осының арқасында басқа мемлекеттердегі серіктестермен бизнес құру әлдеқайда қолайлы болды. Өйткені бұл баршаға ортақ терминдер. Ең бірінші және ең қарапайым табыс түрі рефералды премия. Бұл өте оңай. Достарыңызды, туыстарыңызды компаниямен таныстырып, олардың сатып алған өнімінен 10% табыс табасыз. Өнім мен бизнес жайлы көбірек айтқан сайын табысыңыз да арта түспек. Marine Health жеңілдіктері. Егер өзіңіз қайталап өнім сатып алатын болсаңыз, оның 10%-ы өз есеп шотыңызға түседі. Енді компания өнімдерін қолдану бұрынғыдан да тиімді. Құрылымдағы тауар айналымы үшін берілетін сыйақы. Бұл жерде қомақты табысқа кенелуге болады. Marine Health серіктестерінің әрқайсысында екі құрылым болады: оң жақ және сол жақ. Жаңа серіктесті тіркеу кезінде оны қай жақ құрылымға орналастыратыныңызды өзіңіз шешесіз. Оң жақ пен сол жақ теңескенде сіздің де табысыңыз артады. Мысалы, сол жақ құрылымда 1000 PV, ал оң жақта 2000 PV болса, тепе-теңдік 1000 PV деген сөз. Компаниядағы дәрежеңізге сәйкес осы 1000 PV-дан сізге 5%-дан 9%-ға дейін бонус түседі. Сұрақ: ал оң жақ құрылымдағы 1500 PV қайда кетеді? Ол ешқайда жоғалмайды. Сол жақ құрылымның сол деңгейімен теңесуін күтеді. Көшбасшылық бонус. Бұл бонуста өте қарапайым. Өзіңіз жеке шақырған серіктесіңіздің құрылымдық тауар айналымынан 10, 15 және 20% көлемінде сыйақы алып отырасыз. Бұл сіздің жаңа серіктесті тіркеу кезіндегі өзіңіздің жеке бизнес көлеміңізге байланысты. Егер жаңа серіктесті шақыру кезінде сіздің жеке сауда көлеміңіз 100-ден 199 PV-ға дейін болса, жаңа шақырған серіктесіңізден 10% аласыз. Жеке көлеміңізді 200-ден 599 PV-ға дейін арттырсаңыз, өзіңіз жеке шақырған серіктестеріңізден 15% табыс көресіз. Ал 600 PV және одан жоғары болса, әр шақырған серіктесіңізден түсетін көшбасшылық бонус 20%-ды құрайтын болады. Өзіңіз көріп тұрғандай, кемінде 200 PV-дан бастау әлдеқайда тиімді. Бұл бонустың бір жақсы жері. Егер сіз бизнеске ең кіші PV-мен қосылсаңыз, компания алдағы уақытта жеке көлеміңізді 600 PV-ға дейін арттыруға мүмкіндік береді. Сонда жеке шақырған серіктесіңізден 20% табыс тауып отырасыз. Ақшалай бонус. Серіктестердің көпшілігі бұл табыс түрін пассивті табыс деп те атайды. Егер сіз белгіленген мерзімге дейін белгілі бір статусты жауып үлгерсеңіз, компания сізге бірнеше ай бойы ақшалай бонус төлейді. Мысалы, егер сіз 2 ай көлемінде менеджер дәрежесіне жетсеңіз, одан кейінгі 2 ай бойы 23 400 теңге бонус аласыз. Статусқа жету мерзімі мен төлейтін сыйақы мөлшері туралы толығырақ төмендегі кестеден көре аласыз. Бірақ белгілі бір себептерге байланысты статустарға көрсетілген мерзімінде жете алмасаңыз не істеу керек? Біріншіден, қапаланбаңыз. Екіншіден, келесі статусты мерзімінде жабуға тырысыңыз. Өйткені квалификацияға жету мерзімі сіздің бизнеске келген кезіңізден емес, белгілі бір статусқа жеткен кезіңізден бастап саналады. Бұл сіздің кез келген статуста компаниядан ақшалай бонус алуға мүмкіндігіңіз бар деген сөз. Енді статустарға жету мен сыйақы алу мерзімдерін жоспарлау әлдеқайда қолайлы. Бұл тек осы бонус түріне ғана қатысты екенін ескеріңіз. Әр дәреже үшін көрсетілген сыйақыны 100% аласыз. Ал статустарды жылдам әр мерзімінде қалай жабуға болатынын келесі бөлімнен білесіз. Квалификациялық сыйақы. Барлық алтын менеджерлерге компания тарапынан Алтын менеджерлер академиясына билет табысталады. Онда әрбір серіктес білімін арттырып, келесі статустарды жылдам бағындыруға қажетті ең мықты құралдар мен бизнес кейстерді меңгереді. Ал платина менеджерлері шетелдегі халықаралық платина менеджерлері конференциясына бару мүмкіндігіне ие болады. Олар шетелде демалып қана қоймай, өз бизнестерін әрі қарай дамытуға қажетті эксклюзивті ақпараттар алады. Директорлар оқытуға, білімді арттыруға бағытталған халықаралық саяхатқа аттанады. Бұл дәрежеде сіздің командаңыз үлкен болғандықтан, соған лайық мықты көшбасшы болуыңыз керек. Інжу директорлар автокөлік сатып алуға арналған 9 миллион 360 мың теңге көлемінде сыйақы сыйақы алады. Бүгінгі таңда бұл бонус жеткен жетістігіңізді көрсетудің ең тиімді құралы. Оған қоса ел, жер аралап, бизнесіңізді дамытуға мүмкіндік береді. Біздің серіктестеріміз қалаларды, аудандарды аралап, іс-шараларға қатысып, командасының қысқа мерзімде жоғары статустарды бағындыруына шабыт береді. Жақұт директорлар сыйақысын тұрмысын жақсартуға жұмсай алады. Бұл дәрежеде берілетін сыйақы мөлшері 16 миллион 380 мың теңге. Гаухар директорлар да өз сыйақысын үй-жайын жақсартуға жұмсай алады. Бұл дәрежедегі сыйақы мөлшері 24 миллион 804 мың теңгені құрайды. Бұл сыйақылардың бәрі Marine Health компаниясы тарапынан әрбір серіктестің еңбегін бағалау үшін беріледі. Жаһандық бонус. Бұл сыйақы түрі екі гаухар директор өсіріп, командалық тауар айналым көлемі 3 миллион PV-ді құрайтын вице-президент дәрежесіндегі серіктестерге беріледі. Осы сәттен бастап вице-президент кепілдендірілген түрде компанияның табысынан жыл сайын 2% алатын болады.